12 жасқа толған, балаларға арналған. қайырлы кеш қымбатты телекөрермен ақтөбе телеарнасында әдеттегідей қазақша подкаст бағдарламасы тізгінде мен амангелді атабайұлы араға апта салып өздеріңізбен эфирде қайта қауышқанымызға өте қатты қуаныштымыз ал бүгінгі біздің эфиріміздің тақырыбы өте актуалды әрі қоғамда үлкен резонансты тудыратын тақырыптардың бірі себебі бұған бір жақты емес жан жақты қарау керек ол әлеуметтік тақырыптардың санатына жататын отбасы құндылығы және ұл бала мен қыз баланың тәрбиесі және отбасындағы жанжалға аса көп кімдер кінәлі болмақ оны қос бірде спикерімізден сұрап білмекпіз ең алдымен нәзік жанды аруымыздан бастап таныстырайын ақтөбе телеарнасының яки біздің телеарнамыздың тележүргізушісі журналист әрі диктор өзі әсем ару қыз деп айтайыншы да. мера исатай ал сол жақ қанатымда сұлтанқұлов алтынбек Мұрза, Тайлы, он жылдық еңбек өтілі бар педагог эксперт әрі балапан телеарнасындағы зияткерлік ойынның авторы әрі тележүргізушісі екен қош келдіңіздер қош, қош көрдік студиямыздың төрінде Құрға. көргенімізге қуаныштымыз көңіл күйлеріңіз қалай осыдан бастайықшы ең бірінші жақсы өте жақсы шақырғаныңа көп көп рахмет келгеніңе рахмет иә yeah. өте қуаныштымын осы бір студияда сіздермен бірге жолыққаныма енді біздің бұйырса ой пікірлеріміз әдемі подкастымыз елдің құлағына жетіп бір болашақ балалар үшін бір әсерлі бір дүние бере аламыз деген ойдамын mm -hmm. енді бүгінгі тақырыпты таңдаған кезде мен үшін ол өте актуалды әрі резонансты тақырып болды сіздер қаншалықты бұл тақырыпты көтеру маңызды деп есептейсіздер мирас сізден бастайық жалпы отбасы құндылығы отбасы құндылығы Енді... ажырасуы бар оның ішінде тәрбие ұ -ұ. тағы бар дәл қазір мені көріп отырған көрермендер жалпы тұрмыс құрмаған қыз қалай тәрбие жөнінде айтады деуі мүмкін былай ғой негізі бұл формат бізде подкаст иә бұл жай ғана менің пікірім есебінде әрине сондықтан осыны бір жаңағыдай басын ашып алайық әрине ә, ажырасу негізі қоғамдағы жалпы отбасы құндылығы болсын ажырасу болсын қазіргі өзекті мәселенің бірі мен мен бұл тақырыпты қозғауымыз дұрыс деп ойлаймын жалпы бұл тақырыпты алғаның дұрыс деп ойлаймын себебі енді біз бір отпасына мүмкін сақтап қала алмаспыз дегенмен бір адамның ойына бір өзіміздің пікір білдіруіміз арқылы әсер етуіміз мүмкін болмаса жаңағыдай ә, тіпті өзара келіспеушілік болып жатқан жағдайдың да алдын алуымыз мүмкін бүгінгі тақырып бойынша жалпы қазір ой пікірсін, пікірімізді бөлісу барысында біздің көрерменге сондай бір пайдамыз тиеді деп ойлаймын сондықтан нақты сұрағыңа жауап осы болсын мхм қысқада нсқ әзірге қысқа да нұсқа өйткені ә, қазір өзің білесің бұған дейін де бір бағдарламаңда қонақ болғанымда өте үлкен шуға айналған оның соңы сондықтан yeah. пікірімді жайлап жайлап білдіретін болдым mm -hmm. негізі айтарым көп шын мәнінде иә yeah, бүгінгі бағдарламадан да бір керекті ой айтып қалып не болмаса хайп болатындай бір видео фрагменттердің барлығы әлеуметтік желіде тарап кетсе қабылдай аласың ба негізі ондай ә, сынды сынды қабылдаймын сынды жақсы қабылдаймын бұның алдындағы болған шузда бір ә, еркін жеңіл қабылдады себебі ол менің жеке пікірім оның біреудің ойымен біреудің пікірімен дәл келуі шарт емес біріншіден екіншіден мен ол жерде енді әлеуметтік желіні өзің де білесің біздің негізі студияда айтылған тақырыбымыз емес ортасынан қиылып солай тарап кеткен да содан кейін адамдардың пікірі енді әртүрлі болды оны жақсы қабылдадым негізі кейде қорған сенің таыы ә, жаңағы бағдарламаларыңа келген кезде болашақта мен осының әсерінен бір тұрмыс құра алмай қалмасам болар еді деп негізі бұл қандай видео екенін бізде таныстыра өтейік негізі айта кетейік себебі танымай білмей отырған адамдар болуы мүмкін не болмаса есіне түспей бізде көп нүкте деп аталатын ток шоу бар ток шоуда бірде әріптесім мирай исатай қонақта болып көп әйел алудың машақаты деген тақырып төңірегінде бірақ осы миллион теңге табу керек қазір миллион теңге табу деген көп ақша болып есептелмейді деген сияқты әңгімесінің барлығын ә, менің ер азаматым болашақта миллион теңге табу керек деген сияқты айналдырып әлеуметтік желіде таратып жіберген болатын Мұм, мүмкін оны телекөрермендердің басым көпшілігі көргенде болуы мүмкін осының алдын алу үшін иә аха алтынбек мырза сіз үшін бұл тақырып қаншалықты өзекті маңызды ә, мен үшін өте маңызды өте өзекті тақырып себебі он жылдан астам ә, білім саласында қызмет етіп келе жатырмын қаншама бүлдіршін балалармен жұмыс жасадым иә олардың отбасында болған жағдайларды көрдім осының бәрін былай айтқан кезде практикада көргемін да бөргімді, көп дүниені сондықтан да ә, негізі айтарым көп егер уақыт жетіп жатса жеткізуге ой ішімдегі дүниемді жеткізуге тырысамын ә, жалпы қазіргі өкінішке қарай қазір ә, жалғызбасты басты аналар көбейіп кетті саны көбейіп кетті иә ә, аналар ә, ер бала тәрбиелеп отырған жалғыз аналардың жалпы қандай ә, көңіл бөлмейтін тұстары деп айтқанымыз дұрыс болатын шығар немесе бір кемшіліктері дейміз бе ә, сол жайында да ға, ә, уақыт жетіп жатса ой бөлісем деген ойдамын өйткені әйел адам ә, біз мына нәрсені көп түсіне қоймайды кейбір азамат адамдар әйел адам эмоциямен көп қабылдайды да ер адам ақылмен көп қабылдайды ііі әйел адам жалғыз басты болып ер балаға әсіресе ер балаға тәрбие беру барысында көптеген эмоционалдық эмоцияға беріліп қандай да бір шешімдер қабылдайды ол шешім баланың болашағына кері әсерін беруі мүмкін осыдан ә, ез еркек дейді ғой сосын екінші бір әңгіме бар иә неге ә, жалғызбасты аналар көбейді деген сұрақ бар е, бірінші проблема жалғызбасты аналар бірінші yeah. проблема иә екінші проблема неге жалғызбасты аналар көбейді деген енді көп байқасаңыз сол мен өзім көп адамдармен сұхбаттасам көп аналармен көп әкелермен сұхбаттасам жалғыз аналардың көбісінің айтары еркектердің бәрі қазір ез болып кеткен дейді м ез еркек Өші қосылған әйел адам алысқа бармайды бір қандай да бір уақыттан кейін ол ажырасады ажыраса тура келеді немесе ол әйел өмір бақи қиналып өтеді шынайы бір өмір сүрмейді екінші мәселе қазір тиран еркектер көбейіп кетті деген мәселе бар бұрыннан да бар сияқты көп сияқты сіздің подкасттарыңызды қарап шықтым мен алтынбек мырза осы бір тақырыпты өте жиі көтересіз ыыы өйткені мен ол жерде көтеру себебім жалпы ол мақсатыңыз нед мақсаты да ыыы мен мектепте жұмыс жасап жүрген кезде осы мәселе көп тірелдім мектепте ер балалардың тәрбиесіне көрген кезде мен біз енді бала кезде біз ауылда өстік иә аллаға шүкір әкем бар шешем бар иә әкенің қабағына қарап өскен баламыз қазір әкең келеді деген дүниелерді естіп өскен баламыз қазір жалғызбасты аналардың қолында өсіп жатқан ер балалардың қазіргі жағдайын көрген кезде мен орысша айтқан шокта болдым да сол шокта болдым ең бірінші ол 2017 мың он жетінші жылдары жолықтым бұл проблемаға содан кейін маған бұл өзім бір ә, мақсат қойдым да бұл қайдан шықты бұл мәселе сосын соны зерттеу барысында практикада мен үш төрт жылдың ішінде бір түбіне жеткен сияқты болып көрініп тұрмын енді осы уақыттае үш төрт жылдың ішінде нақты кәдімгі қалай айтса болады эффективный жұмыстың әс, әсерін зерттеу жұмысемес зерттеудің нәтижесінде мен бір өзіндік бір нәтижелерге қол жеткіздім сол мәселелер жалпы баланың жалпы еркектің ез болуына тиран болуына әсерін береді қазір қоғамда көбісі айтады ә, еркектер ез болып кеткен не болмаса тиран болып кеткен дегенді айттыңыз ғой yeah. сонда ер адамдардың атына айтылған олардың тарапына айтылған бұл сөздерді сіздің басты мақсатыңыз жоққа шығару ма жоқ мен келісемін мхм mm -hmm. бірақ менің ойым өкінішке қарай әйелдердің көбісі солай айтады бірақ өкінішке қарай көбісі зерттемейді ол қайдан шығады деген мхм қайдан шығады қайдан шығады деген нәрсеге сұрақ қоймайды да өкінішке қарай немесе соған жауап іздемейді соның кесірінен өзінің күйеуі ез немесе тиран болады ажырасады жиырма жылдан кейін өзінің баласы қалай ез немесе тиран болған өзі де байқамай қалады мхм mm -hmm. көңіл бөлмеген зерттеу жүргіздіңіз иә yeah? mm -hmm. қайдан шығады екен меніңше түйгенім ә, әйелдің эмоционалдық жағдайына байланысты мысалы ә, мен сіздерге бір өзімнің практикамнан болған ситуацияны айтып берейін ә, мен мектепте жұмыс жасап жүрген кезде ә, сынып жетекші болдым біраз жылдар бойы сынып жетекші болмай жүрдім бір үш жылдай ма шамамен одан кейін бір аяқ астынан бір жағдайға жолықтым да содан кейін сынып жетекшілікке келдім ол қандай жағдай бір ә, сыныпқа алғашқы уақытта ә, временно дейді уақытша сынып жетекші болып кердім. содан кейін ең бірінші балалардың да мәселе жоқ. Менің сыныбымда бір жыл бұрын 18 бала болған екен, биылғы жыл бір жылдан кейін, яғни 26 бала болыпты. 18 бала болған, яғни 18 оқушы болған кезде 9л, 9л қызға шкаф жасатқан, киім ауыстататын шкаф. Биылғы жыл 26 бала, 8 бала қосылған үстінен байқарасаңдар қаөлкеле, соңғы үлкен бір ойлану деген келеді енді проблема шкафқа келіп қарапайым шкафтың проблемасына келгенде қосымша сегіз шкаф қояйық десек физикалық тұрғыда мүмкін емес ондай орын жоқ ол шкафқа қосымша шкаф қоятын орын жоқ бұл жерде содан кейін амалдың жоғынан кейбір шкафқа екі баладан қосылу керек болатын болды. дәлме дәл бөлінген он үш ұл он қызым бар оған дейін тоғыз қыз тоғыз ұл болған сосын тұрамын да ал қыздар бізде физически жетіспейді бұл жерде шкафқа орын енді алыңдар да өздерің топтасып подружка болғандар екі ад кейбір шкафқа екеулеп кейбіреуің жалғыз өздерін бөліп бөліп алыңдар дедім бір шамамен бір екі минут қана уақыт өтті ағай біз болдық деді Мen, а, аружа, мен аружанмен боламын мен анамен боламын мен мынамен бола, мен бөліп алған қыздар жақсы ал жігіттерге дәл сол тапсырманы бердім ал жігіттер енді сендердің кезектерің барыңдар да тоғыз шкафты он үш бала бөліп алыңдар дедімнеол бес минут болды жауап а, ай шо, әл -шо, әл -шо, жоқ айғай шу әлі шум сосын тұрамын сендер әлі шешім шығарған жоқ Е, екі бала келді ағай біз келістік біз досым екеуміз бір ұ, шкафта қолданатын болдық тағы бір екі кл үш ұл бала келіп тұр маған айтады ағай ертең келіп жауабын берсең бола ма дейді неге десем мен үйге барып анаммен ақылдасып келейін дейді маған сол кезде ол өте андай дүние болды да мен қай, қа, қандай бір қайдағы жоқ бір шкаф қой айтқан кезде иә соны таңдау үшін сен анасынан сұрау керек па ол дүниені деген сияқты одан кейін сіз қандай yeah. шешім шығардыңыз ата анасымен сөйлестіңіз бе жоқ сосын тұрым жақсы келістім ертең сенің жауабын күтемін дедім сонымен жібердім ыыы кейбір балалар білмеймін деген жауап жауапта білмеймін аға өзіңіз айтыңызшы мен қайсынын алатынын білмеймін дейді сондағысы он үш баланың бір төрт баласы ма бес баласы ма нақты шешімін айтты тағы бір ескеретін жайт сол жерде екі бала бірігіп біз екеуміз доспыз екеуміз бір шкафты қолданайықшы деді жақсы келістік былай қарасам бір проблема емес сияқты жабылды кетті сол күні кешке қарай жаңағы екі бала дос бала бірігіп бір шкаф таңдаған еді ой, соның анасы маған хабарласады телефон шалады кешкі уақытта Үм. сіз неге әділетсіздік жасадыңыз өйткені менің балам былтыр қолданған шкафты қазір басқа бір баламен бірге қолданады екен ал былтыр болмаған бала өзі келіп жеке өзі бір біздің шкафты жеке қолданады екен неге сіз сондай әділетсіздік жасап отырсыз дейді маған айтады сосын тұрдым кешкі уақыт болатын кешіріңіз менің қазір жұмыс уақытым бітті ертең жұмысқа келіңіз мен сізге бәрін түсіндіріп беремін маған сол ситуацияда кәдімгі кішкене шок берді маған кәдімгі таң бұл неге ондай нәрсе екінші күні келемін екінші күні жаңағы үш балңыз қай шкафты таңдайтын болдыңдар анам бүйтіп айтты әкем бүйтіп айтты тағысын тағы деген сияқты бір дүниелер айтып сонымен шешімге келе алмады сөздің ашығым. содан кейін жылдам уақытта ә, тез арада атаналар жиналысын жасау керек болды ма мен Ү -ү. бірден бір үш төрт күн салдым да араға жылдам ә, жоспардан тыс атаналар аналар жиналысын жасадым Ү -ү ол кезде енді бұл ситуацияның жалпы болашақ қандай проблемасы бар бұл қайдан шыққан нәрсе бұл бірінші мынадан мынадан шыққан нәрсе содан кейін сол ыыы жа, балалардың жанұяларын зерттей бастадым өкінішке қарай көп балалардың жанұяларыдың жалғыз басты аналар екен яғни әкелері жоқ екен і ә, себеп мынадан шығады бала туған кезінен туғаннан бастап ес білгеннен бастап ә, анасының айтқанымен жүреді яғни бала бір төрт жасында есін біле ма баладан сұрамайды сен неге киесің киіндіріп қояды сен көк түсті киім кию керексің мектепке барады сен математика қосымшаға бару керексің сен осы мектепке бару керексің иә yeah? төртінші сыныпқа барады сен футболға бару керексің сен ағылшынға таңдау бару таңдау еркі жоқ таңдау еркі жоқ бала қабылдайды иә yeah? осыны қабылдау барысында ә, содан кейін жаңағы ә, бір мәселеге иә шкаф иә кейде бала өз бір таңдау жасайтын болса анасы оған ұрысады сен неге он иә yeah, ол дұрыс емес таңдау жасады иә yeah? қателесті бала ғой иә бірақ оған ұрысады сен неге мынандай нәрсе жасадың сен олай істеме сен былай істе ұрысты түзетті ары қарай жіберді иә бір көзге қарасақ әйелдердің эмоция тұрғысынан қарасақ ол кісі өте дұрыс жасап жатыр ол ана баласын тәрбиелеп жатыр дұрыс бағыттап жатыр дұрыс жолға салып жатыр иә бірақ оның екінші жағынасы бар бала одан қалай қабылдайды балада мынандай не қалыптасады менің анам әр қашан дұрыс айтады орысша айтқанда моя мама всегда права деген поиция қалыптасады соның кесірінен ертең өскен кезде ажырасу енді түптеп келгенде қазіргі актуальный мәселе осыған тіреледі ғой иәиә ә айтабалада негізі орысша қосуға болмай ма кейбір сөздерді мейлінше қазақша иә неосознанно дейді ғой неосознанно миға түрде миында қалыптасады менің анам әрқашан дұрыс айтады мхм иә анасының балалары деген түсінік осыдан келіп шығады дейсіз ғой бірақ мен байқап отырмын алтынбек мырза сіз айтқан кезде аналар көбіне әйел адам эмоциямен қабылдайды ер адамдар ақылмен қабылдайды дейді бірақ сіз жалпылама аналарға бір топырақ шашып жіберіп ер адамдардың тарапынан әйел адамдарға дискриминация жасап жатқан сияқтысыз мен мысалы солай қабылдап тұрмын тап таза жоқ олай олай түсінуге болмайды біз былай түсінуіміз керек шындықты дұрыс қабылдай алуымыз керек мүмкіндігінше иә екіншіден ол мәл иә шынымен бар мәселе ол барлық жанұяда бар негізі әйел барлық жерде бар ол ол эмоциямен қабылдайтыны айдан анық ол психология тұрғыдан дәлелденген дүние кейбір жанұяда ер азаматы бар жанұяда ер адам өзінің ақылына салады да әйеліне сәл бағыттап отырады бала тәрбиесіне өз күшін беріп отырады да ал жалғызбасты ана оған қиындау оны yeah, yeah. оны мынадан былай да қабылдауымыз керек ол әйелдердің кемшілігі деп қабылдамауымыз керек ол әйелдеріңғтабиғаты сондай ол әйел тіпті анализ де жасамайтын шығар мысалы yeah. қасында ер адам болса мүмкін шынымен і ә, сенің жаныңда жұбайың болса мен бар емеспін ба еркек бар емеспін ба сен не айтып отырсың деп араласуы мүмкін де ал жалғыз басты аналарға ол шынымен мүмкін анализ жасамауы да мүмкін болмаса ол да өзінің өмірінде көрген сценариймен кетуі мүмкін да осы тұста қосыламын енді сіз былай Ө, балалар балалармен жұмыс істегеннен кейін сол жақтағы тәжірибеңіз мен енді жаңағы былай айтқанда тұрмысқа шықпаған қыз ретіндегі өзімнің бір тәжірибемнен айтайын неге мен осы күнге дейін бір ә, жанмен келісе алмаймын көбіне маған айтады мүмкін мен бір ер бала сияқты тәрбиеленген шығармын кейде одан да ойлаймын максималды түрде бір анализ жасауға тырысамын бірақ көбіне менің жанымда әлсіз еркектер мен солай қабылдаймын маған көбісі айтады сенің керісінше і ә, мысың қатты басады сен еркекті ез қылып жібересің дейді сондай кезде жаңағы сіз айтып отырған эмоциядан қарап отырмын бірақ ыыы ә, уже жасың келгеннен кейін есейе келе сен түсінесің ғой қазір мен жігітпен кездесуге баратын болсам нәзік болуым керек кішкене бір оған мүмкіндік берейін танысқанда да ол көбірек сөйлесін болмаса ол өзінің пікірін айтсын деген сияқты оның қазір енді инстаграмды ашып қалсаң да роза Кауштан бастап неше түрлі психолог барлығына былай былай қарауға тырысасың ғой бір өзіңнің кемшіліктеріңді түзеуге тырысасың соның өзінде ер азаматтардың өкінішке қарай сондай бір әңгіме айтып отрқанын байқайсың ол ата анасымен тұрғанынан бөлек өзінің болашақта бес жылдан кейін не істеймін не қоямын мен сұраймын сен бес жылдан кейін өміріңді қалай елестетесің мысалы екеуміз қазір күшті сөйлесіп кететін болсақ үйленетін болсақ біздің өміріміз қалай болады ыыы сен балаларыңның болашақта мысалы қандай болғанын қалайсың қандай үйірмеге барады маған келгенде түптеп келгенде жаңағы миллионның әңгімесі ғой меркантильныйсың деген әңгіме көп айтылады саған ақша керек деген сияқты бірақ мен болашақта балаларымның ыі біреуге жәутеңдеп жүргенін болмаса кегісі келгенін кие алмай қатысқысы келетін жерге қатыса алмай жай ғана бір мектепке үйірмеге тегін үйірмеге барып келгенін қаламаймын сол үшін де мен оның әкесін осы басынан таңдаймын ал егер ә, жаңағы ә, мен жай ғана бір мамасының пап... Ө, өйтіп айтқым келмейді дегенмен бір жаңағы ата анасының пікірінен алыстай алмайтын еркекпен бас қосатын болсам менің балаларымның болашағы ондай болуы екіталай мхм сол осы жерде жаңа таңдауға келген кезде осы бір ер адамның көбіне әкесіне қарағанда анасының пікіріне құлақ асып тұратыны байқалады кіндігі кесілмеген деген сөз бар ғой бізде Үм м көп жағдайда бізде отбасыда аща қақыт... ә, ә, айттым деп ойламайсыз ба аща айттым деп ойламаймын мен өзім көзіммен көріп жүрген жандар ол өмірде сондай адамдар білмеймін әлде маған солай кездесе ме әйтеуір ондай адамдар өте көп менің айналамда мен байқаймын айтып отырған әңгімелеріңіз көбіне көрерменге мынадай бір ой салып тастамай ма ер бала әкесін тыңдау керек та анасы үзілді кесілді тыңдамасын жоқ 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 жо, жо. просто ер балада да қыз балада да енді көбіне неге ер бала деп отырмыз себебі ол отбасының тірегі ғой сол оның еркін тақырыбы ә, ой тақырыбыдеғоның жаңағы еркін таңдау жасауға oh, мүмкіндігі болу керек бізде неге бөлек шығу деген үлкен проблема бөлек шығуға бола неге отбасылар ажырасады өйткені шешесі даже кейбір отбасыда бар әкелері балалар ғой өздері көрсін өмір сүрсін көрсін иә маңдайларына тисін сүмірйіп қайтып келсе де қайтып келеді деуі мүмкін бірақ шешесі жоқ мен сонда оны не үшін бақтым мен оны не үшін тудым ол жаңағы әсіресе үйдің кенже баладарына қатысты иә жоқ менің қасымда отырады мен ол келінді бүйтуім керек сөйтуім керек жұмсауым керек деген сияқты көп жағдайда әйелге келіп тіреледі да сол үшін ғой мхм әйтпесе бір ііі ә, жаңағы барлық әйел адамды немесе барлық еркекті ел қылып көрсетіп отырған жоқ просто бұл өсекті мәселе бұл қоғамда бар дүние Ө, көп жағдайда бізде тіпті ене мен келіннің арасындағы байланыста өкінішке қарай ол телеарнада болсын басқа жерде болсын әлеуметтік желіде болсын бізде келін оңбаған келін бірдеңе деп көрсетеді де неге біз ер адамдар сол жауапкершілікті алу керек деп айта алмаймыз неге сол жағынан көрсетпейміз деген ой мендегі иә оның бәрі айналып келгенде сіздің айтып дүниеңіз бала тәрбиесі ер баланың тәрбиесіне ананың ер балаға деген қарым қатынасы келіп тіреледі содан кейін мына нәрсені де ескеруіміз керек сіз сияқты жаңа ыыы менің баламда ез болмау керек деп жүріп соңында баласы ез болып кетеді оны Көп, көп ананың байқамай қалады тағы да ол эмоциялық дүние енді ыыі ә, жаңағы мен қайтадан да бағана әңгімеме түйін қайтадан оралғым келіп ватыр өйткені оның шешімін білемін де қандай шешімі бар әйелдер қалай жасайды ә, ер адам қалай жасайды ол нәрсені шешімі мынада қалай біз ез еркекпен тиран еркек тиран еркектің әңгімесі бөлек иә yeah. әзірге ез еркектің әңгімесін қосайық иә ез еркекті тәрбиелемес үшін қайда көңіл бөлу керек әйел адам ә, жанағы, ә, бағанағы мыса, мысал емес менің өзімде өмірімде болған дүние ол ыыы оқиға иә оқиға ғой иә бір күн бұрын баласы өзі таңдау жасады мен досыммен бірге бір шкафта қолданамын деді кешке қарай анасы баласын ұрсты да жоқ сен өзің жеке шкафың болады деді сен онымен бірге болмайсың сен деді бала екінші күні сағысынып қалған ол бір күн бір өмірінде бірінші рет таңдау жасады бірақ шешесі ол таңдаумен келіскен жоқ мм ал шкаф деген ол бір өмірің өзгертетін дүние емес ол жай ғана бір стақанды былай алып былай қой салу деген мақсат дүние ғой иә бірақ оның түбі үлкен әсерін береді балада өзіне деген сенімсіздік сынды болды бұдан былай ол ешқашан өз шешім қабылдамайды кез келген проблема жолықты ма мамасы анасына жолығады анасы шешім айтты ол шешеді балада бейсаналы түрде тағы да сол подтверждение бекітіледі менің анам әрқашан дұрыс айтады менің анам әрқашан дұрыс бағыттайды осылай осылай ө, келет келетті да кейін үйленеді сонымен қоса анасы тек қана ол дұрыс бағыттап қоймайды анасы оның бүкіл жағдайын жасайды оның киімін алып береді тамағын алып беред, сіздің оқиғаңыздағы спорттын... балалар неше жаста алтыншы сынып оқушылары алтыншы сынып оқушылары yeah. сіз алтыншы сынып оқыған кезіңізде өзіңізден таңдау жасай алдыңыз ба әізде Әлі... таңқалатын шығарсыздар мен жетінші сынып оқып жүрген кезде ауылда жалғыз өзім жарты жыл тұрғанмын өзімнің әпкеммен бірге ата анам көрші қалада алпыс километр жерде жұмыс енді ауыл кішкене жағдайы төмендеп жұмыс болмай жұмыс барысымен амалдың жоғынан жақын қалаға көшті сол жақта орнағам тұрамын үй дегенше бір жарты жылдай уақыт өтті енді ол амалдың жоғынан кетті ғой сіздің ата анаңыз өзге қалаға А, амал болса сіздің қасыңызда болса сіз де ата анаңызды тыңдамайтын ба едіңіз жоқ ол оған тыңдау бір бөлек бағыттау бір бөлек тыңдау бағыттау мейлі иә ол ата дұрыс жолы қалай болатын еді ер азамат соны дұрыстау керек мен өзім жалпы енді егер өзіме салатын болсақ мен өзім бала кезімнен бастап өздігінен бір бағыттап алған өзім андай ө... енді біз андай жағдайы ө... кішкене төмендеп отбасында болды, жағдайымыз бүкіл ауыл сондай болды, ғой былай айтқан кезде сондай жерде менде мақсат болды мен алматыға оқуға түсуім керек бес жасымнан бастап сондай бір мақсат тауып алғанмын өзі өзім ойыма мен сол мақсатпен жүрдім сол менің мотивациям болды сабағымды жақсы оқыдым жауапкершілік деген дүниені алдым жаңағы үй жай мал Қасыз жанды, қазау. Осы дүниен, өзім таңдау жасадыңыз иә yeah, өздігінен оны енді әрине ата анамның берген бағыты ғой ол ата аналардыңнесі вообще қатысы жоқ деп айтуға болмайды ол кісілердің бейсаналы түрде берген тәрбиесі ғой маған бірақ нақты айтқан жоқ сен бүйтіп оқу керексің сен осылай істеу керексің деген жоқ олар тек маған бағыттады жағдайын жасады сол дүниеге жету үшін мен қазір солай қабылдаймын сондықтан да аллаға шүкір қазір жетіп отырқан жетістігім осының ә әсерінен деп ойлаймын таңдау жасауға мүмкіндік болды иә мен одан кейін ары қарай енді мен не істедім бізде өкінішке қарай ә, подкасттарда жалпы осындай бір сұхбаттарда әсіресе роза коуч деген енді қазір әйелдерге күшті желі беріп отыр ғой кәдімгідей иә одан от алып әйелдер о деп роза коучтың айтатын әңгімесі мынандай ез еркектерден қашыңдар негізгі позициясы ез еркектерден қашыңдар деген позицияны ұстанып алған иә бірақ ол айтпайды е ер... балаң ез, ез еркек болып кетпесін демейді ол тек проблемадан қашыңдар дейді ал менің ұсынысым проблемадан қашпаңыздар проблеманы шешіңіздер дегім келеді а оны қалай шеш неме алыңызда, алдын алыңыздар алдын алыңыздар әрине шешіңіздер алдын алыңыздар қалай істеу керек содан кейін мен жаңағы мен естеріңізде болса басында уақытша сынып жетекші болып келген едім ғой жаңағы жерге иә жаңағы дүниелерді көргеннен кейін мен мектеп директорына барып өз өтінішіммен уақытша емес мен тұрақты түрде сынып жетекші болуды өзім сұрадым Ғым. маған бұл принцип болды мен бұл балаларды тәрбиелеуім керек жұмыстан шығып кеттім деп айтайын деп жатқан шығармын десем <laughs> содан кейін тұрдым ол кісі қуана қуана келісті керісінше жақсы болды деп содан кейін тұрдым ата аналар жиналысын жасадым да ата аналар жиналысында бүкіл жағдайды түсіндіріп бердім осы айтып отқан дүниелерімді оның соңы қайда келеді жаңағы жаңағы бала ер бала әсіресе таңдау жасамағаннан негізі еркекке келеді анасы әйел адам сег, әрқашан ә, дұрыс айтады деген позицияны ер адам негізі қабылдамау керек менің түсінігімде ода ондай түсінік болмау керек өйткені оның қандай кері әсері бар иә бір жағынан жақсы анасын айтқанын істейді жақсы жақсы ол бала есейеді ер жетеді үйленеді вот анасына проблема осы кезде басталады м егер үйленгеннен кейін жаңағы анасын айтып жатырмын со аналарға айттым сол жерде жатықандарға келініңіз саналы салиқалы болатын болса қуана беріңіз аллаға шүкіршілік етіңіз егер сіздің келініңіз санасыз болатын болса онда үлкен проблемаға дайындала беріңіз өйткені ертең әйел тұрып жаңағы сіз айттыңыз ғой иә mm -hmm. нені неге қазіргі еркектер өздері бөлек шығып кете алмайды неге ат өйткені ата анасын анасынан аттай алмайды да анасына өйткені бала кезінен үйренген да ол анасы дұрыс айтады анасы айтады балам сен қазір бүйтіп барсаң ертең аштан өлесің дейді иә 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 ол кезде анам жоқ бай. бірден қашат. бала іе yeah, айтады й асырауға міндеттісің деп қойып ғой иә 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 ол уақыт өте келе өзгермей ма бала жоқ қалай ойлайсыздар бұл балада өзің өзің ал, жалпы кез келген адамда бейсаналы түрде қалыптасып қойған нәрсе бәрі соған қарай тартып тұрады егер бала күннен балаға сен ертең мені бағасың ертең сен мені асырайсың сен бөлек кетпейсің мені бағатын семьясымен деп айтып бірақ ол бала өз еркімен шыққысы келеді бар ондай ситуациялар да көп мен бөлек шыққым келет, мен әйеліммен бөлек тұрғым келет деген сияқты ойда болады бірақ ол оны қалап тұрғанымен анасына қарсы шығуға қорқады біріншіден анасы ренжиді ы жаңағы чувство вины дейміз ғой өзін кінәлі сезінеді екіншіден жұрт айтады мынау қатынның соңынан кетіп қалған дейді Үм. үшіншіден ә, ертең соған бола тағы да бір келіспеушіліктер орын алуы мүмкін одан да үлкен келіспеушіліктер да сондықтан көп жағдайда ол біздің менталитетімізге де байланысты шығар одан да мен тып тыныш үндемей отырайын ол анасына өйтіп қарсы шыққаннан гөрі әйеліне айқайлай салған әйелін ұра салған оған жеңілірек көп еркекке сол жеңілірек ол ә, жоқ деп те де айта алмаймын мүмкін бар шығар ондай батылдықты жинайтын жігіттер барып кәдімгі мама мен сізді жақсы көрем, шынымен бірақ бұл менің әйелімнің ешқандай қатысы жоқ менің өзімнің таңдауым мен жас отбасымын көргім келеді қиындықты болмаса басқаны болмаса әйелімен оңаша өмір сүріп көргім келеді деген сияқты да болмаса бір жерден жұмыс шығып тұр осылай бөлек шығайық деп рұқсатын сұрау оған көп жігіттің батылы өкінішке қарай жете бермейді одан да жеңілірек жаңағыдай ыыы нұсқаларды біз, біз бұл жере мына нәрсені ескердіп мен мына нәрсені айтып келіп тұр жаңа сіз айтып отырсыз ғой ыы жаңағы ер адам неге үйте алмайды деген сияқты жаңағы ез болып яғни анасының тек қана анасының тәрбиесімен тек қана сол кісінің сөзімен ғана жүрген бала есейеді ғой ер азамат болған кезде бейсаналы дегенге де акцент жасау керек та ол түсінбейді істеп тұрған нәрсе дұрыс немесе дұрыс емес екенін олда болды бір ғана мағына ол дұрыс ол сосын кейін андай болады ғой кейбір жанұяларда андай дүниелер бар сіздер де байқайтын шығарсыздр туыстарыңызда ы үйге қонақ келсе ер адам жүгіріп кетеді шайын тасып жағдайын жасап жүгіріп жүреді де бүйтіп әйел адамның шаруасын жасап жүреді әйелімен бірге бір кезде әсіресе достар тұрып ой немене әйелінің айтқанынан шықпайсың ба неге немесе анаңның айтқанынан шықпайсың ба деп мазақ қылады мынау еркек емес нағыз деп ал ол адам олай ойламайды ол ойлайды мен бәрін дұрыс теп жатырмын ол солай болу керек өйткені кішкентай кезінен бастап оған сондай қалыптастырып қалыптастырып қойған мына түс сізге төрт жасыңыздан бастап ол сары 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 дей беретін болса сіз отызға келсеңіз де мынау сары екен ғой деп ойлап тұра бересіз өйткені сіз бала кезінен айтқан жоқ сізге бұл ақ түсті деген сияқты мысалы түсіндіңіз ба ол кінә емес ол яғни оның ол ол нәрсені түсінбейсіз дейді бейсаналы түрде установка иә болды қойып тастаған солай бару керек болды соны алдын алу керек ол үшін қалай алдын аламыз ол үшін балаға бала кезден әсіресе ер бала ол қыз балаға да сол қатысты менің түсінігімде таңдау жасап үйрету керек мысалы мен одан жұмысқа кіргеннен кейін жаңағы енді алыстым ғой жаңағы проблемамен алысамын ғой не істеймін қандай қандай қадамдарға бардым мен барлық балалар жинап алдым да айттым бүгіннен бастап мектептің қысқасы айтқан кезде заңдарың бәрін тийып тастадым бүгіннен бастап сыныпта жүгіруге болады бүгіннен бастап терезені сындыруға болады бүгіннен бастап дәлізде айғайлауға болады бұл аморалдық қараңыз тұра тұрыңыз тұра тұрыңыз мен айтайын иә бүгіннен бастап дәптерін жыртып таста не істегің келеді соны істе бір ғана шарт бар жасаған ісіңдің дұрыс екенін маған дәлелде м есікті сындырып таста сосын маған дәлелде ол дұрыс мен сындырдым ол дұрыс екенін дәлелде дәлелдей алмайсың ба онда сенікі дұрыс емес ол үшін арнайы жаңағы мектептің ішкі ережелеріне сәйкес шаралар қолданамын мхм егер сен оны маған дәлелдей алмасаң дәлелдесең мен саған ештеңе істемеймін мен сені қолдаймын керісінше ал дәлелдей алмасаң онда мектептің ережесіне сәйкес шаралар қолданамын былай бір условие бл оның түйіні неге ол жауапкершілікке алып келеді м жүгірдің бе жауап бер сен жүгіргенің үшін немесе нәрсе сындырғаның үшін жауап бер иә жүгірмеуге кім негізі ол да дұрыс емес қой жүгіру керек бала дәлізде ол да денсаулығына пайдалы дүние дәлелдейсің міне мен ме, жүгірдім жүгіргеннің кесірінен менің ііі ә, көңіл күйім көң көтерілді қан айналымы жүгірді ұйқым ашылды мен сабаққа белсенді қатысамын жоқ бұл еркіндіктің аморальды түрі емес пе ә, жоқ бұл мен бұл түсінен... шамадан тыс еркіндік сияқты менің ойымша дәлізде жүгіру болсын басқа болсын жақсы таңдауға қатысты айттыңыз yeah. таңдау не болмаса бағытқа қатысты сонда ер бала неше жасында өздігінен таңдай жасау керек неше жасында сіз айтып отырған алтыншы сынып оқушысы мен қателеспесем қазір нешеде болады он екіде ма екі олар алты жасынан бастап таңдау жасап үйренуі керек қой бала ер бала да таңдау мен қателесуге мүмкіндік берілу керек ер yeah, yeah. бала да қыз бала yeah, yeah, да иә иә алғашқы таңдауыңды қашан жасадың берә білмеймін есімде жоқ мен көп жағдайда ііі қалай айтсам екен менің ата әжемнің баласы болғанының бір плюсы шығар мен көп жағдайда өзіме таңдау жасайтынмын төрт бес жасымнан бастап мен істеймін дегенімді өзім істеймін кем дегенімді де, кем себебі ата әжем рұқсат бергенде мына жақтан мен таяқ жейтінімді білемін таяқ жеймін де да, әке шешемнен <laughs> бірақ түбінде соңында әйтеуір түптеп келгенде атамның бір қорғап алатынына мүмкін бір сенім болған шығар өйткені атам менің санама отбасындағы жалғыз адам екен де қазір ойланып отырсам менің миыма болады деген нәрсені құйған сен өйткені менің қызымсың саған еркелеуге де болады бірақ жаңағыдай біреудің ала жібін аттамаймн бірақ ыыы ә, андай бір білмеймін шектеу қатты бір шектеу қоймапты ол кісі қатаң болды бірақ өзгелердің алдында мені қорғап шыға алатын сондықтан болар мен мысалы жасағым келмей ма бала күнімнен бізде қыз балаға қарапайым мысал естемін айтайыншы ә, ас үйде өте бір білмеймін сондай бір тамақты да күшті істеу керек үй жинау керек деген қалыптасқан дүние бар ғой дәл сол сияқты нәрсе менде ол жалпы табиғатынан қатты қызығушылығым да жоқ бала күнімнен қанша үйретсе де тігінге үйретті тамақ пісіруді үйретеді әжем бар жеңгелерім бар бәріміз бірге тұрдық соның өзінде мен жасағым келмей ма мен жасамайтынмын бірақ менің атам өзі ііі жеті сегіз жасымда тамақ істеуді үйретті маған былай істейтін сен мынаны білуің керек құдай сақтасын бір жер, өзің қалып қоятын болсаң иә аш қалатын өліп қалмайтындай болуың керек бірақ істегің келмей ме істеме сондықтан мен бала күнімнен төрт бес жасымнан бастап жасағым келген нәрсені жасаймын тентек болғым келсе тентек боламын сондай болдым бірақ мен оның түбінде ііі ә, ата анамның жаңағы қалағанын жасамағаным үшін таяқ жейтінімді біліп тұратынмын сонда да өзімнің қалауым деп жасайтынмын таяқ жегенде ата анаңыздан таяқ жейсіз ғой ол yeah. жақсы таяқтың көгергені болсын ашығаны болсын кетеді де қояды Бірақ, өзіндік, өзіндік таңдау жасау бәрібір орға апарып жығады ғой бір күні мен бір ауыз айтып жіберейінші егер Ө, өзіңнің менің өзімнің жаңағы тәжірибемнен мен өзім қалған нәрсені жасамасам мен оған өкінемін да қазір ол есейе келе сол нәрсе келеді сондықтан мен ойлаймын бұрын керісінше таяқ жейтін болсам да өзімнің қалауымды жасауым менің қазір ә, біраз жерде таңдау жасай алуыма алып келеді қарапайым мамандық таңдағаннан бастап бәрі маған таңдау бермеді бірақ мен түбінде өзім қалағаныма келдім бәрібір телевидениеге келдім дәл сол сияқты нәрсе ғой ол баланың өміріне кейінірек есейген кезде қатты әсер етеді мхм таңдау жасау ал мен оған былай жауап берер едім жетістік деген он баспалдақтан тұратын баспалдақ делік иә он сатыдан тұратын баспалдақ делік жетістік ол баспалдақтың алғашқы бірінші бестігінен дейікші алғашқы бес сатысынан құлаған жұмсағырақ болады мм оныншы сатынан құлағаннан гөрі өзі таңдау жасап бірінші сатыдан құлап қалса а былай істеген дұрыс емес екен деген басына тиеді ғой екінші тұрт қайтадан сол сатыға мінеді е екінші қадамнан басқа жол істайды өйткені ана ащынын сезді да ол Үху. егер бірінші қадамда екінші қадамда анасы қолдау білдіріп оны құлатпай құлатпай келіп тоғызыншы қадамға дейін анасы қолдау білдіреді бірақ онға барғанда бәрібір анасы өмір бақи жанында жүрмейді оныншы қадам келіп оныншы қадамнан құлағанда ол бала тұра алмайды мхм осыдан жаңағындай ііі ішіп кететін еркектер пайда болады енді ана өз өзіне қол жұмсайтын еркектер қайдан пайда болады олар мына алғашқы сатылардың құламаған еркектер ғой үлкен 10 сатыдан құлап кеткендер ғой ал сіз дәл осы таңдауды саты емес құдық деп алыңызшы ә... не болады Ө... Атанасының ата анасының айтуымен иә yeah. олардың тежеуімен құдыққа барған адам бірінші құлай әлде ата анасы бағыт бағдар бермеген өзі таңдау жасап беталды жүрген адам бірінші қолай ма аха енді екінші мынанай мәселені ескеру керек ата анасы әрқашан дұрыс айта бермейді ғой бәлкім ата анасы да қателесуі мүмкін ғой өзі де дұыс жасай бермейді ғой өзі де қателеседі ғой жоқ аманкелді сен бұл жерде қалай айтқың келіп тұр таңдау жасамау керек па бала сонда бала өзіндік таңдауын жасау керек бірақ ата ананы да тыңдау керек ал Біз сіздердің келетін жоқ, жоқ, жоқ сіздердің әңгімелеріңізге сайып келетін болсам ана ол міндетті түрде эмоциямен қабылдайды сондықтан баланы туғаннан бастап кіндігін кесіп айда басі қабылдап отырсың меніңше менің айтып отықаным мүлде отырғаны басқа мәселе бұл кісі жаңа бала кезінен бала таңдауды айтып отыр мен ер жігіттердің неге осындай деген әркім қандай бір проблемаға келіп сол бойынша айтып отыр да саған бұл керісінше басқа а бір жағынан әсер от, етіп отырған сияқты ешкімнің ештеңесіне араласпаймыз просто бұл жердегі сұрақ ер жаңа ез жігіттер қайдан пайда болады неге қалай әсер етеді деген нәрсе ғой жалпы балаға бала күні таңдау еркі берілмеген болса yeah. онда ол ертең жаңағы ағайымыз айтқан сияқты ә, бір қателескен кезде не бар ғой синдром отличника дейді ғой иә yeah, yeah. бәрі yeah, yeah. дұрыс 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 деп жүреді бір күні қатты қателессе ол адамға қайтадан орнынан тұру қиын болады оның қасында кішкентайынан таңдау жасап болсын ол таңдау жасағанда да қателесіп бір тәжірибе жинап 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 барып жетістікке жеткен адамның өмірі әлде қайда жеңілірек болады басында қиналған жақсырақ болады да бізде бір несі сол балаға тіпті үйленетін кезде де көп жағдайда таңдау бере бермейді ғой сол мәселе жағынан ғой біздің айтып отырғанымызмындай да бір сөз бар ғой ә, ер адам айтады ғой анасына қарап жарын таңдайды деген де бір сөз бар ғой кейде бір сол сөзінде бір ә, мен айтып тұрған позицияға бір жақындыраақ болып кететін сияқты өйткені бала кезден тек анасын айтқанын анасын көріп жүрген адам ә, значит адамдар осындай болу керек деген бір түсінік қалыптасып қалмайды ма деген де деген бір ой баржігіт so, өзінің, өзінің жү, анасына ұқсайтын қызды алады дейдімен соны айтып жатырмын бірақ бұл жерде бастысы біз опекаға келіп тіреп отырмыз ғой енді қоғамда с бөбектеу иә иә бөбектеу деген түсінік yeah, yeah, бар ғой yeah. гиперопека туралы айтып жатқан болсақ онда сіздердің ойларыңыз да дұрыс деп есептейміз бірақ бүгінгі тақырыбымыз біздің мына отбасы құндылығына байланысты сіз үйленгенсіз ба иә yeah, үйленгенмін үйленгенсіз қанша балаңыз бар балам әзірге жоқ әзірге жоқ иә неше жастан бастап бересіз бала иә бес алты жасынан баса беретін шығармын аха бірақбізде Ес, ееде н есі, есі болаы ғойдс біздің телекөрермендерімізде сұрақ туындауы мүмкін отбасы құндылығы деген нәрсені әлі баласы жоқ үйленбеген тұрмыс құрмаған жастар жағын неге айтып отыр егер өздерінің бастарында ол мәселе болмаса деген сияқты бірақ бұл әлеуметтік проблема болса өткен жолда осы тақырыпты көтерген едім бірақ десе де отбасылы азаматтармен бірақ жастардың пікірін білу мақсатында көтеріп жатырмыз телекөрермендерге дәл осындай ой туындамас үшін айтып жатқан басты себебім ал менің ойымды айт кешіріңіз сөзіңді үшін иә мына жерде мына нәрсе де бар иә енді мен, а... мен кейіннен үйленген азаматпын иә былай айтқан кезде иә әлі бұйырса балалы боламыз ғ ал алла амандығын берсе иә бірақ мен әлі балалы болған жоқпын деп те үнсіз жүре беруге болмайды мен айтып тұрмын міне он жылдың соңғы алты жылында мен көп нәрсені көрдім мен көргеннен кейін ол дүниемен айтқым келеді ол жеткізгім келеді өйткені ыіы ә, сіз дұрыс айтасыз гипер опека ап, ә, дегеннен кішкене алшақтауымыз керек иә менің ұсынысым -ұсын, балаға өз еркін беру емес балаға еркіндік беру керек бірақ дұрыс бағыттау керек өкінішке қарай біз бағыттамаймыз біз оны күштеп бұрамыз баланы міндетті түрде сен осы жолмен жүресің ол дұрыс емес бағыттау керек балам бәлкім сен былай барып көресің оны айтпау керек мына барсаң дұрыс деп оған айту керек былай барып көрші көресің ар жағын тәтті ма ар жағы ащы ма екенін ащы болса айтасың ащылық көрсе айтасың көрдің бе олай барсаң ащы болады и сондықтан сен былай жүргенің дұрыс ғы. ал тек қана былай жүре бер былай жүре бер тек тәтті тәттімен жүрген бала ол оныншы қадамда құлайды ол айдан анық ол менің достарымда да менің туыстарымда да кәдімгі болған дүние біз қазір бет жыртысып айқайлағанмен ешкім өзінің ұстанымын өзгертпейді әркім өз ұстанымында қалады әркімде субъективті пікір бірақ десе де былай келісейік иә дәл осы эфирде сақталады ғой алтын қорда сақталады ютубта сақталады телеарнамызда да ыыы көрсетіледі бес алты жылдан кейін енді ұлды болыңыз қызды болыңыз тұңғышыңыз 5-6 жасқа толған кезде сіз дәл сол балаңызбен біздің бағдарламаға келіңіз қайтадан осы тақырып төңірегінде сөз қозғаймыз сол уақытта сен әлі осы жерде қызметте боласың ба амакелді көрейік өте өте мен мүмкін өте қуана қуана ол ұсынысыңызды қабыл аламын бұйырса алла амандығын берсе бес алты жылдан кейін осы жерде мен баламен көрісуге жалпы керісінше қуанып отырмын сол кезде сіздің балаңыздан сұраймын мен бұйырса қандай таңдау жасайсың деп па әкең таңдау жасата ма саған деп сұраймын егер жоқ десе не істейсіз жоқ демейтіп оқытып келемін десеңші <laughs> <laughs> дайындап қоямын ғой десең ііі жоқ енді бұйырғанын көреміз ғой mm -hmm. бірақ мен сенімдімін ііі мен өзімнің қазіргі позицияммен жүрсек ол бұйырса үлкен ер азамат болады болатыные mm -hmm. сенімдімін оны мен өз айамын амангелді mm -hmm. мен ойлаймын ол ол да енді бір жаңағы әңгіме барысындағы дүние жақсы дүние ғой жақсы сол күнге жеткізсініақ yeah, yeah, сол, сол уақытта алты жылдан кейін сен бұл жерде емес сен өзге республикалық арнада отырасың деген ниеттемін әумин бұйырса сол арнада осынлай сұхбаттасамыз иә қай жақта жұмыста yeah, yeah. болсам сол жаққа жұмыс, ә, сізді қонақ ретінде шақыратын боламын иә yeah. yeah. десе де енді бүгінгі тақырыбымызға қарай ойысайық біз жаңа ез еркектер туралы айттық бірақ десе де анасын тыңдаған барлық бала ез деп айтудан аулақпыз деген сөзді мен емес сіздер айту керексіздер себебі телекөрермендердің арасында мен секілді қабылдап қалып отырған адамдар болуы мүмкін ондай кезде сіздердің бері... сөгіс сөз көп болады иә yeah, л толыққанды Алын сізбен келісемін бірақ иә yeah, мына жерде енді бәлкім біз бір позицияны дұрыс көрмей тұрмыз мысалы мен қазіргі айтпақ ойым мен әйелдерге айтқым келетті осы ойды бірақ балаларға айтарым бөлек балаларға айтарым иә yeah, шешім қабылдаңыздар әрбір жасаған ііі ә, шешімдеріңіздің шешімдеріңізді жауапкершілікпен қараңыздар Анаңыз анаңызды тыңдаңыздар әкеңізді тыңдаңыздар ұстаздарды тыңдаңыздар достарыңызды тыңдаңыздар бірақ шешімді дұрыс қабылдауға өздігінен шешім қабылдауға тырысыңыздар м кешірім сұра халықтан ә. жоқ <laughs> мен осыны біліп дәл осындай бір эмоциямен жаңағыдай қабылдап қалу мүмкіндігін біліп әдейі бағдарламаның басында айттым бұл подкаст подкасттың форматы еркін әркім өзінің субъективті пікірін білдіреді және де мен мынау былай мынау былай мынау дұрыс деп айтудан аулақпын көрермен де оны ендігі біледі деген ойдамын негізі сөз арасында мен мыны айтқан байқамаған болсаң керек те ы дәл осылай менің айтқаным дұрыс екен деп ә, айта алмаймын жай ғана менің пікірім және менің пікірімнің дәл сол бізді көріп отырған көрерменнің пікірімен сәйкес келуі шарт емес ол өзінше қабылдайды бәрібір мен қанша айтсам да және менің пікірім осылай қалады менде көрерменге ұнамайды екен деп өзімнің пікірімді ауыстыра қоймаймын сондықтан бұл жай ғана қоғамда бар проблема бар нәрсені ә, сіз бір басқа қырынан қарап көріңіз мүмкін сіздің де бір ойыңыз өзгеруі мүмкін бірақ сізге дәл осы мен сияқты немесе біз сияқты дәл осы бағдарламадағыдай ойлай деуден аулақпыз де, де, деймін және де ә, бір жақсы пайдалы ақпарат болады дегенде ойдамын ә, мен негізі журналистпін дәл қазір үшін мен бейтарап болуым керек бірақ десе де сіздердің ә, позицияларыңызға қарсы шығып жатқан себебім ә, мен өз позициямды аз кемді өзгертіп бүгінгі тақырыптың толықтай ашылуы үшін ғана дәл осындай рөлді атқарып отырмын ал негізгі менің позициям қалай екенін менің өзім ғана білемін болды yeah. осы ғана yeah. сосын енді ез еркектер туралы айтып болдық десе де бағдарламаға беріліп отырған бізде ә, уақыт бар ғой межелі uh -huh. сондықтан біз тиран еркектер туралы айтып өтейік мына шет жағасын мирас сен өзің бастап айттың анасына қарсы шығуға қорқады не болмаса ұялады сәйкесінше әйеліне келіп өзінің мінезін көрсететін адамдар болады деп uh -huh. бұлар негізі тиранның да бастауы осы деп да, айта аламыз yeah. ба деп айтуға болады деп ойлаймын толықтай өйткені ол анасы болуы мүмкін болмаса бір жұрттың пікіріне көбірек көңіл бөлетін жан болуы мүмкін мен былай қылайыншы қазір кішігірім өзімнің өмірімнен айта кетейін бірақ бұл менің өзімнің отбасымды бір қаралағаным емес мен өзім сондай отбасыда өстім менің әкем ағаларым барлығы ә, олар үшін ол қалыпты жағдай әйелге қол көтеру ә, сондай дүниені өзінің айтқаны ғана дұрыс болады мен еркекпін сол үшін менің айтқаным дұрыс дейтін нәрсе ода оларда бала күннен қалыптасып қалған да сондықтан мен бұған келіспеймін неге мен жаңағы келіспеуімнің себебі осындай отбасыда өсуім өйткені әділетсіз ә, жаңағы ә, сырттан естіп келген әңгімесі бар болмаса келін деген бүйту керек сөйту керек деген әңгімеге сүйене отырып анамды болсын жеңгелерімді болсын жазықсыздан жазықсыз талай ұрған өз көзіммен көрдім сондықтан қалай айтсам екен тиран еркектің да, ез еркектің да, ө, еркектің дәл солай өспеуіне әйел адам тікелей бай, әйел адамның тікелей қатысы бар ер адамның да әйел адамның да көбіне анасын тыңдайды десек ө, анасы бір жаңа айтқандай бағыт беру керек ең бірінші бізде келін қыз балаға былай тәрбие береді ғой сен өскенде келін боласың сен бұл үйдің қонағысың кетесің ол жақта сен үндеме ііы не да үндеме деп солай үйрететін да қазіргі енді тек бізді, біз және бізден кейінгі ұрпақ шығар бір өзінің пікірін білдіретін бұған дейін сондай болды ал ер, ер балаға әлі күнге дейін сен біреудің қызын алып отырсың сенің өйтіп қол жұмсауыңа ешқандай хақың жоқ тіпті дауыс көтеруіңе боқтауыңа да хақың жоқ деп айтатын аналар өте кем сол жағынан ә, аналар бір сондай өздерінің ә, бағытын беріп отырса екен жалпы баламен сырласса екен деймін да тирандықтың бастауы содан алады Ә, мен енді біреуінен біреуіне жаңағы бір әңгімеден бір әңгімеге секіріп отырғандай отқан шығармын бір айтсам қазір қатты көп дүние ашылып кете ма деп ойлаймын да отбасынан сондықтан ә, бұның бастауы әртүрлі болуы мүмкін әр отбасыда және де ә, ер адамдарға әйел өздерінің таңдап алған жарларымен сырласа алғаны жақсы деп ойлаймын мысалы ода бір ы өйтіп қол жұмсайтындай болмаса бір қатты сөз айтатындай мінезі бар болса демек оның өмірінде қандай да бір проблема болды соның шешімі арқылы келіп тұр ғой ол о ол үшін ол қалыпты болып қалыптасқан ыыы ә, сондықтан әйеліне осылай менің мінезім осындай ауыр болмаса осындай бір жағдайларға байланысты кейде мен қатты сөйлеп қалуым мүмкін деп екеуі ортақ ашық әңгіме айтып отырып сырласып отырып сол проблеманы шешу керек деп ойлаймын мхм мысалы бәрібір ол қазір ұрып болады да сосын бір жарты сағат бір сағаттан кейін барып кешірім сұрайды әйел адам әйел адамда ер адамда бір бірін жақсы көріп тұрғаннан кейін кешіреді солай өмір сүріп әлі күнге дейін сөйтіп өмір сүріп жүрген жандар қаншама бірақ жай ғана кешіріп болды ұрды соқты сол сол нәрсемен өмір сүрген дұрыс деп ойламаймын ол сол картинаны сол сценарийді балалар қайталайды өткен, сондықтан екеуі өзара сөйлесіп міне менікі дұрыс болмады иә yeah, мен мойындаймын осы проблеманың түбін табайық деп екеуі өзара бір мәмілеге келу керек ата анасының арасында болған нәрсені бала шынымен қайталайды деген рас па қайталайды қайталайтынына мен сенем, себебі ол соны көріп өсті да ол үшін ол қалыпты мысалы мен ыыы ә, былай айтқанда анамның соққы жеген көріп өсті, мен үшін күйеуімнің мені ұрғаны қалыпты болады ға. мені кез келген адамның келіп түйіп кетуі болмаса бір соққы жоы болмаса тіпті мен қыз жігіт болып жүретін болсам да жігіт кезінде үйленбей жатып мені ұрғаны мен үшін қалыпты болуы мүмкін мхм сіздің зерттеуіңіз бойынша ез еркектен бөлек тиран қайдан шығады екен негізі ол екеуі жақын ұғым ез еркектің арты тиран еркекке баруы да мүмкін бұл баланың сол жердегі адамның психологиясына байланысты ез еркек жаңа айттық қой біз анасының айтқанынан шықпайтын адам ез еркек болады дедік қой ер бала иә дәл солай анасының айтқанын істеп жүріп бірақ өзінің эмоциясын шығара алмаған адам ол тиранға айналады ол тиран деген ол физикалық күш қолдану ол бәрібір іштегі психологиялық энергияның шығаруы да ол ол дүниенің осы ездің соңы тран болуы мүмкін екінші себеп жаңа өзіңіз айтқандағындай, үйдегі әкесі шешесін ұрып ұрып жатқанын көрген бала олды бейсаналы түрде жаңағы қалыпты жағдай қал ұру ол дұрыс деген сияқты үшінші себеп баланың тағы да психологиясы көбінде тұйық ер азаматтар тиран болады ол да айналып келгенде бағана бірінші айтқан ә, сөзіммен екеуі пара пара екеуі келеді эмоцияға шықпады эоциядан шықпаған ол. адам ол егор тирандығын көрсетеді сосын тағы бір ә, себебі өте ерке өскен бала тиран болады өте ұм. ерке да жоқ қолын қақпаған бетін қақпаған бала тиран болуы мүмкін ұм. енді оның ар жақ бер жағын жалпы мысалын көрдік иә көріп жатырмыз қоғамда да кездесіп жатыр тұспалдап кімді айтып отырғаныңызды да білуі мүмкін халық десе де біздің бағдарламамызға берілген уақыт өз аяғына жақындап келеді уақыт зу етіп өте шықты бірақ десе де бізде тұрақты айдарымыз бар тосын сауал ә, сиқырлы қорапшаның ішінде бір емес төрт бірдей сұрақ бар дәл осы ойынды сіздермен бірге ойнауға қалай қарайсыздар жақсы біз енді қыздың жолы жіңішке дейміз ә, мирас сеннен бастадық қой сөз басын үху. бірақ десе де қонақ алтынбек өзіңіз бастасаңыз иә жақсы саған екінші беремін мера төрт сұрақ бар біреуін тыңдап алыңыз көрейін ба бүйтіп саған сұрақты әзір бермеймі бір алдын ала бір алалап бөліп отырған сияқты болып отырсы екі сұрақ қойылған екен бірінші сұрақ жалғыздық деген не жалғыздық деген менің түсінігімде ішіндегі ойыңды түсінетін пікірталасат алатын адам таппағандықтан жалғыздық сезім болады сіз өзіңізді қаншалықты жиі жалғыз сезінесіз мен бірінші аллаға шүкір деп айтайын мен өзім кішкене ашық адам болғандықтан ба, ба оның үстіне міне үйленіп үйлі болдым ғой аллаға шүкір мені келіншегім де өте менің ішкі сырымды өте жақсы түсінеді ойымды жақсы түсінеді сондықтан мен өзімді бір жалғыздық сезімін осы уақытқа дейін бір сезінген сәттерім мүлдем есіме түспей мың жерден жақын адамыңыз болса да келіншегіңіз болсын да, мейлі ата анаңыз болсын бірақ оларға да айта алмайтын сыр болады ғой бұндай кезде өзіңізді жалғызбын деп есептемейсіз бе айтып тұрмын ғой ондай бір сезім шынын айтайын ондай болмаған мен негізі эмоциямны шығаратын адаммын мен маған ұнамай тұр ма ұнамайтыныд айтамын ұнап тұр ма ұнап тұрғанын айтамын енді н біреулер дұрыс емес дейтін шығар айқайлау керек бола ма дауысымды эмоцияны шығарып тастаймын мен іште сақтамаймын және мен өзімнің достарымнан да жақындарымнан да, сол нәрсені жақсы қабылдаймын маған қарсы қатты эмоциямен сөйлеп қойса да мен оны қабылдаймын ал ол эмоциясын шығарып жатыр және ол шығару керек деп сондықтан да бір жалғыздық осы уақытқа дейін осы өміріме дейін жалғыздық және бір өкінетін сәттер жоқ мен кейде ойлайым жатқан кезде мен қандай жолмен келдім мен оңай жолмен осы жерге жалпы осындай деңгейге оңай жолмен келген жоқпын мен иә бірақ өте ауыр жолмен өттім да ә... егер мен қайтадан басынан бастайтын болсам мен дәл осы жолмен келетін едім мен ол туралы айына бір рет мен қайтып келсем осы жолмен келемін ба жоқ па мен осы таңдауымды жасадым мен дұрыс таңдау келесі жолы осы таңдауды жасар ма едім ба жоқ па иә мен қателескен кездерім де болды дұрыс түскен кездерім де болды бірақ мен қателескен кездерімді сабақ қабылдап қайтып барсам мен қайтадан соны таңдайтын едім өйткені мен сол сабақтан өтуім керек түсінді жауап екінші сұрақ екінші сұрақ өмірден ала алмаған кегіңіз бар ма жаңағы бірінші сұрақтың байланысы бар бұл дүние айттым мен эмоцияны шарып тастайтын адаммын сондықтан мен біреуге кек сақтамаймын ыыы ә, даже енді үйде болғаннан кейін де андай ыдыс аяқ сылдырламай тұрмайды дейді ғой иә кейбір кезде андай келіншегіммен біз сөзге келісіп қаламыз бес минуттан кейін түк болмағандай ары қарай сөйлеп кете береміз өйткені ол эмоция шықты кетті болды оны қайтадан еске алып ол дүниені қайтадан қопарудың қажеті жоқ деп ойлаймын өйткені одан ештеңе өзгермейді сондықтан да білмеймін иә yeah, кек туралы жалғыздық туралы шыны керек О, бір көп ойланбайды да екенмін ол туралы өйткені ондай бір жағдайларға жолықпағаннан шығар деп ойлап жатмын да сырттай білуім бойынша естуім бойынша алматы мен ә, ақтөбенің арасын жол қолып жүрген жайыңыз бар екен көбіне алматыда боласыз иә қателеспесем негізі мен алматыда 11 жыл тұрғанмын қазір астанада дұрым. Ға, астана, астана, да мен астана мен ақтөбенің арасында астана мен ақтөбенің арасы yeah. аха жақсы ендеше бұл сізге қойылған екі сұрақ таныстық негіздегі болсын себебі ақтөбе телеарнасына алғаш келіп сұхбат беруіңіз ғой алдағы уақытта келіп жатсаңыз оданрақ жақынырақ танып жатсамыз бұл сұрақ одан сайын тереңдей түседі жақсы рахмет yeah. келесі әріптесім ера есатай қорабынан қорқамын жоқ менің қорабымнан қорқып керек емес мен енді өмірде сені танығаннан кейін амангелді жалпысауалдарыңдың да оңай болмайтынын түсініп тұрмын десем болады ііі ә, жүрегіңіз неден барлық сұрақты бірден қояйын ба әлде біріншісінен бі? бастап біріншісін оқып сосын жауап бері жүрегіңіз неден жараланды дейді ыыы ә, қыз баласы болғаннан кейін эмоцияның адамымыз ғой кез келген нәрседен жаралануы мүмкін мен ауыр сөйлегенді жаңағыдай қатты сөйлегенді деп сөйлегенді боқтағанды жалпы дауыс көтеріп сөйлегенін ер адамның соның ішінде көтер алмаймын сол нәрседен көбіне бір көңілім қалып жатады бұл өткінші ғой бірақ ұмытылады кетеді белгілі бір уақыт аралығында бірақ десе де бала күнде болсын басқа болсын жүрегіңізге бір түскен жара ай осы өмір соңына дейін менмен бірге кетеді деген жағдайлар болады ғой ондай жара деп айта алмаймын қазір есейгеннен кейін оның үстіне бір психологпен мамандармен жұмыс жасағаннан кейін көп нәрсені түсіндім кешірдім жібердім бірақ енді жаңағы сенің сұрағыңды түсініп тұрмын жалпы көңілімде қалып қойған бір дүние ол ата анамның әңгімесі шығар әкемнің дәлірек айтқанда қатты есіме түсіп тұрғаны ол ә, мен жалпы ән айтқанды би жақсы көретінмін өнерге қатты жақын болдым бірақ біздің отбасында ондай адам болмаған ешқашан әулет біз өзіміз музыкалық колледждің жатақханасында тұрдық жан жағымда өнер адамдары олар мені тәрбиелейтін баулитын өздерімен бірге алып кететін көп жағдайда соларға еріп ән айтқанды жақсы көретінмін үйлеңғылдап айтасың енді ол кезде бала дауысы түрлі болатын мүмкін шынымен жағымсыз шығар сол әкемнің ә, сен ешқашан әнші болмайсың сен сахнаға шықпайсың деген ііі ә, сөздері менің әлі күнге дейін бір есімде қалды деуге болады Ұғы. бірақ қазір бұрынғыдай емес бұрын есіме алғанда оны кәдімгідей жылайтынмын әкеңізге әлі күнге дейін нені айта алмай келесіз жақсы көрем дегенді айта алмайтын шығар өйткені ыіі ә, енді жаңағы әңгімемнің де да барысынан түсінген шығарсыңдар ә, ата анама соның ішінде әкеме деген өкпем өте көп жаңағы ағайдың сұрағындағы кек деген дүние де қатты келетін қазір енді жасым отызға келді ғой көп нәрсені сараладым түсіндім әкеммен де ашық айттым әкеме талай өзіне м ашық шыдай алмағаным соншама осындай осындай өкпелерім бар деп та, -та тастағанмын содан кейін бір ортақ шешімге келдік десек болады бір уақыттары мүлде араласпадым әкеммен де отбасыммен де ыыы бауырларыммен де бес алты жылдай уақыт тағы да жаңағыдай бір маманның көмегіне жүгінгеннен кейін бар олармен араласып бастағаннан кейін бәрі орнына келді бірақ әлі күнге дейін маған әкеме жақсы көремін деп айту қиын жақсы көремін өйткені ол менің әкем қыз баласы әкеге жақын болады ыы және оның қолындағы бар мүмкіндігі оның өмірін мен кейінірек түсіндім да бұрын балалықпен көп реніш болатын еді оның өзі анасы өскені өз сондай дүниелердің барлығы маған берген тәрбиесіне әсер еткенін мен кейін түсіндім содан кейін барып ыыы көп дүниені кешірдім бірақ әлі күнге дейін кейде бір сол дүние ұстап қалады қыз баласы болғаннан кейін болар әкеме ә, риясыз бір жақсы көремін деп еркелеу маған қиын қолың неге қалтырап отыр <laughs> білмеймін эфирдің алдында неге өйтіп отырсың келді <laughs> үшінші сұрақты оқи берейін ба Ү -ү -ү. не жайында әңгіме айту сізге ауыр ыыы ә, көп ондай тақырып ата анадан бастап қой бірақ соның ішінде енді бала туралы айту қиын маған отбасы туралы бұған дейінгі өмірімде енді 29 ақ жыл өмір сүрген болсам да аз емес көргенім кез келген қыз баласы тұрмыс құруды ана атануды армандайтын шығар болашақта жақта ә, сол бір бақытты елен алмай қаламын ба деген қорқыныш менде болады өйткені ә, енді білетін адамдар бар басқасы бар ыыы ә, жасын келе жатыр дейді ертең жалпы балалы болу қиын болады деген дүниеге кейде бір ойланып қалам. бірақ менің ішімде үмітсіздік жоқ ә, себебі алла тағала өзі береді өзі алады қажет етсе ол береді маған баланы қажет етсе ол маған бақытты да береді бақытты отбасын да береді сондықтан да, мейлінше бір не істемеуге тырысамын бірақ ішімде әлі күнге дейін қанша мамаммен жұмыс жасасам да жеңуге қиын болатын бір қорқыныштың бірі осы шығар сол үшін мен көп жерде бала туралы айтпаймын өзімнің шәкірттерім бәрін бала қыламын өзімнің бауырларымның достарымның балаларына кіндік ана боламын сол күнді күтемін сатқындықты кешіре аласың ба сатқындықты қазір кешіретін шығар қазір саналы түрде бір ойланып ол адамдақты ақтап тұрсам. тырысамын дін жағынан болсын адамгершілік жағынан болсын жиі сатқындық көрдіңіз бе жиі деп айта алмаймын жиі емес мен просто оны сатқындық деп қабылдап қала берген шығармын бұрын менің түсінігім бойынша бірақ бір нәрсені мен қатты сатқындық деп қабылдадым ол ә, берген уәдесінде тұрып бір бірімізге уәделесіп уәдемізде тұра алмаған жанмен ә, ол үшін ол дұрыс нәрсе мен үшін ол сатқандық болды менің жасаған әрекетім ол үшін сатқандық болды және әркімнің өзінің таңдауы болды қазір бұны қалыпты қабылдаймын нені меңзеп отырғаныңды өзің де түсініп отырған шығарсың өйткені адамның арасында өм, мен жаңағыдай ғой айттым ғой таңдауға байланысты айттық қой мен өзім таңдауымды жасадым мен қателесіп кетуден қорықтым сондықтан өзім сондай таңдау жасадым оны мүмкін сатқындық деп қабылдаған шығармын қыздың бәрі нәзік болады ә, негізі біздің телекөрермендеріміз де біледі сенің қаншалықты ер мінезді екеніңді қаншалықты батыр батыл қыз екеніңді бірақ десе де сенің бүгін осындай қатқыл мінез болуың өмірде жеген таяғыңнан болса керек бірақ десе де дәл осы қатқыл мінезіңмен біраз жерге дейін баратыныңды білем. не туралы айтып отырғанда амангелді өзің білесің иә мен өте жақсы білем. бірақ сұрақты да тұспалдап қойғаным сол астарлап қойдым сұрақты түсінгеніңе рахмет ашық жауап бергеніңе рахмет егер сенің уақиғаң телекөрермендердің ішінде біреуді қызықтырып жатқан болса сенің өзіңе байланысқа шығып сұрай қояр болмаса келесі шақырамын иә немесе қатты қызық болып бара жатса сен келесі бағдарламаға шақырамыз расымен рахмет мира алтынбек мырза бағдарламамызға келіп сұхбат бергендеріңізге жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз қымбатты телекөрермен осымен бізге берілген уақыт аяқталды келесі кездескенше аман сау болыңыздар әр шаңырақта ақтөбе телеарнасы қосулы болсын